Айша Ғалымбаева, Қазақстанның халық суретшісі, Республика мемлекеттік сыйлығының лауреаты. Оның еңбектері мен республикалық, бүкілодақтық және халықаралық көрмелерде көрермен қауым әрдайым қызға танысады. Көрмелер, көптің көңілінен шығу. Мұның бәрі тек сыртқы көріністер. Еңбегінің нәтижесі ғана. Әрбір палатын оның өзіндік ерекшелігі бар ғой. Оның қиындығын бір сөзбен түсіндіре салуға бола ма? Бәлкім, суретшілердің автопортретпен шұғылдануы да сондықтан шығар. Жалпы алғанда, әрбір картина өзінше ерекше. Айтар ойы мен, ашар дүниесі мен, әкелер қуанышы мен. Ол суретшінің жан дүниесінің автопортреті. Айша Алматы маңындағы Есік селосында дүниеге келді. Жомарт табиғат бұл өңірді алуан түрлі асыл бояуы мен өрнектеген. Көгілдір күмбезді ақ шақарлы таулар, гүл жайнаған атырақ, сарқыраған өзен бәрі де әсем ақ. Әйтсе де, асқақ сезімге толы албырт жас кезімде маған ерекше әсер еткен таңға жайып тамаша адамдар. Күміс көмей әншілер, саусағынан өнері тамған шеберлер, күйшілер еді. Бұлар бір мейірімді де талантты абзал жандар болатын. Мен әр уақытта ғаламды солардың көзімен көріп, табиғат сұлулығын соларша сезінуге талпынатынмын. Айша Алматы көркем сурет училищесінде оқыды. Онан кейін кинематография институтына оқуға түсіп, оны бітірген соң, ол Қазақ фильм киностудиясында қоюшы суретші болып қызмет атқарды. Сөйтіп оның тақырып таңдау шеңбер кеңейіп, творчествосының шарықтай түсуіне кең жол ашылды. Ғалымбаеваның ұстаздық ісі мен қоғамдық қызметі де оның сурет өнеріне деген құштарлығын арттыра түсті. Өзім туралы айтудың өзі ыңғайсыздау ақ. Мені қазақ әйелдерінің арасынан шыққан алғашқы суретші әйел деседі жұрт. Солай да болуы мүмкін. Дегенмен шындығына келсек, бұл сөздің өзі артық па деп ойлаймын. Өйткені, менен бұрында саусағынан өнер тамған талай шебер, талай-талай дарынды суретші әйелдер болған. Олар әсемдік құпиясын асыл мұрадай қастерлеп жинап, ұрпақтан ұрпаққа жалғастырып отырған. Мынау, ойулы сырмақтар мен өрнектелген текеметтер, алуан түрлі үлгілер, солардың еңбегі ғой. Училище мен институтта оқып жүргенде, мен талай асқан шеберлерден, парасатты ұстаздардан дәріс алдым. Олар маған
өмір бойы таусылмайтын нәр берді. Сол үшін де мен оларды әрқашанда есімде сақтаймын. Ұстаздық еткен сол мейірімді жандарға өзімді қарыздармын деп сезінемін. Иә, суретші деген өмір бойы шәкірт, өмір бойы үйрену үстінде. Меніңше, біздің шеберлігіміздің өзі ұлттық өнерімізге тән қасиеттерді тауып, оны дәл көрсете білуді ғой. Мен өнерге соны арқау етуге тырысамын. Менің өнеге тұтар, баға жетпес шынарым да осы халық өнері. Ұлы Октябрьдің құрдасы Ғалымбаева алдымен советтік шығыс әйелдерінің бейнесін жасауды өзінің парызы деп білді. Сол ішінде Айша бұл тақырыпқа ең таңдаулы еңбектерін арнады. Шетелдерге сапар шегіп, саяхат жасағанда болсын, Қазақстанға келіп қайтқан көптеген шетел әйелдерімен әңгімелескенде болсын, ол бүгінгі замандастарының тұлғасын бейнелеуді өзінің ардақты борышы деп түсінеді. Бүгінгі заман, бүгінгі күн, бұл сөздердің мағынасы зор, аумағы үлкен, тамыры терең ғой. Оны қамту үшін бір ғана бүгінгі өмір тынысын дәлме-дәл бейнелеу жеткіліксіз. Сондықтан да мен өз еңбектерімде өмірдің осы поэтикалық мағынасын бейнелеуге тырысып келемін. Онсыз көркем сурет бола ма? Менің шығармаларымның бір бөлімі ақын Мәриям Хақымжановаға арналған. Бұл полотно бейбітшілік тақырыбы туралы. Бірінші сурет «Достық туралы жырлар» деп аталады. Мұнда Мәриям Хақымжанованың бейбітшілік туралы өлеңдерін оқып тұрғаны бейнеленген. Ал ортадағы суретті мен бейбітшілік дедім. Бұл менің өзім. Әрине, бейбітшілікті жақтаушы замандас әйелдердің бірі ретінде. Ал үшінші сурет «Дастархан». Мұнда туған халқымның жомарттығы бейнеленеді. Бұл суретті салуға кіріспес бұрын, мен ақын досыммен сырласып, оның күнделікті тірлігінің сырларын ұғындым. Уақыт озған сайын, суретші шеберлігі де жаңа сулардан көрініп, бірінен бірі табиғи туында ол жасаған бейнелердің көк жиегі де кеңей түсуде. Деле. Только большое дело, как мне кажется, приносит и радость, и почет, уважение. Большое, настоящее дело. Что ж, права Камшат, за алтын, как говорят, счастье не купишь. Но ведь человек сам назначает цену своему счастью.
когда несколько лет назад Майе Хажидиновне Шигаевой предложили возглавить кафедру микробиологии в Казанском государственном университете, мало кто предполагал, что заместитель директора солидного академического института, член-корреспондент Академии наук Республики, согласится уйти на преподавательскую работу. Она ушла. По-моему, самая большая потребность у научного работника – это поделиться своими знаниями с окружающими его молодыми людьми. Из-за этого, в основном, я люблю свою работу. И потом интересно, когда на твоих глазах идет формирование этого молодого человека. Который уже раз, первая встреча со студентами нового набора, потом будет первая лекция и первый экзамен, первый опыт и первое открытие. Это для них, а для нее... И счастье этих мгновений, что они чудесным образом возвращают ее в дни, увы, не близки уже молодости, когда и она, доктор биологии, профессор Шигаева, начинала свой путь в науке. Малого 30 лет отдала Майя Хажидиновна любимой своей микробиологии. Но изучение первичных проявлений жизни не заслонило от нее жизни во всем ее многообразии. Пожалуй, даже обострило восприятие окружающего мира, помогло определить для себя главные человеческие ценности. Можно сказать, все люди в другом человеке в первую очередь ценят его честность, конечно, да? Ну, кроме всех тех качеств, которые определяют вообще личность человека. Я, например, могла бы это выразить, ну, как бы, что ли, добросовестность, что ли, в человеке. Ведь человек, если он способен, талантливый, если он выбрал нужную себе специальность, он может работать хорошо, если эта работа его интересует. Но ведь не всегда мы делаем только то, что нам нравится. Правильно? Если человек выполняет хорошо, добросовестно, с любовью, любое дело, вот это, мне кажется, можно сказать, что человек и человек хороший, и работник хороший. Специализация Майи Хажидиновны в науке – генетика и селекция микроорганизмов. Проще говоря, она воспитывает в представителях мира невидимок нужное человеку качество. Направление это – одно из самых передовых и перспективных молодой науки микробиологии. Майя Хажидиновна выбрала для себя не случайно. Здесь, на нехоженных тропах, в награду за трудности, за муки первого шага, человека всегда ждет радостное чувство новизны, счастливые ощущения молодости и силы. Но просто быть впереди, ради этого не стоит тратить годы. Главное – сознание того, что она не одна, что следом идут ученики, продолжатели. Вот и дети. Их у нее четверо. И Майе Хажидиновне приятно, конечно, что старшие тоже выбрали для себя мамину специальность. Только ведь разве в одной специальности дело?
хочу, чтобы они счастье видели даже в простых вещах, простому радовались тому, что вот мы встречаем там каждый раз в своей жизни. Чтобы не ожидали, что счастье это только такое вот материальное благополучие, слава. А я хочу, чтобы они ценили счастье, даже то, что вот мы можем любоваться даже вот нашим городом. То, что они могут общаться со своими друзьями, это тоже большое счастье. В общем, счастья-то вокруг нас много, только иногда мы не замечаем его. В понятие счастья вкладываем что-то слишком большое, поэтому теряем много. У счастья много имен. Труд и материнство, любовь и творчество, радость большой. Я была, чтобы просто смотреть на детей и быть счастливым.